Құрметті достар, бүгін мынау Ресейдің алжыған президенті мобилизацияны жариялады. Сонымен қатар, егер қажет болса, мен ядролық қаруды қолданам деді. Бұл блеф емес деп қайталап, әдейі тоқтап өтті. Мен ойлаймын, бұл жағдайда біз Ресеймен неше түрлі ОДКБ, Евразес, кедендік қоғамнан бәрінен біз бас тартуымыз керек, жедел түрде. Президентіміз сондай шешімге қол жеткізу керек өте жақын арада. Және онымен қатар бүкіл шекарамызда қатал режим енгізіп, және визалық режимді енгізу керек Ресейдің азаматтары үшін. Өйткені 18-ге толар-толмас және 60-қа дейін Ресейдің ер азаматтары бәрі Қазақстанға қашуды жөн көреді деп білем. Осы алдымыздағы 5-6 күнде бірнеше мың адам біздің шекараны көлікпен бе, жаяу ма кесуге тырысады деп ойлаймын. Оған жол бермеуіміз керек. Украина жеңеді. Бүгінгі мынау Путиннің жариялаған жоспарлары сол жеңілістің ең мықты әдемі көрінісі. Украина алға, Қазақстан алға.